Астана қаласының тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы жаңа жобаны жүзеге асырды. Ең негізгі мақсат жастардың отансүйгіштік сезімін ояту, жастардың ойын тыңдау. Туған жер, тұғырым, туған тіл, тұнығым атты пікірсайыс ойындары бұл тұңғыш жоба деп айтсақ болады. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасы және Астананың 20 жылдық аясында ұйымдастырылып отыр. Бұның негізгі мақсаты, негізгі өзегі бұл туған жер бағдарламасы, яғни өзі рухани жаңғырудың негізгі өзекті ішіндегі кіші бағдарламалардың бірі туған жер бағдарламасы ғой. Сол туған жер бағдарламасын негізге ала отырып, сол туған жер мен туған тіліміздің үндестігін көрсету. Бұл күні қазақ тілін дамыту жолындағы жұмыс қай бағытта жүру керек деген сұраққа жауап ізделді. Жастардың жақсы дайындалып келгені көрініп тұр. Пікірталас жоғары деңгейде өтті. Сондықтан да танымал тұлғаларды, танымал жастардың санасына әсер ете алатын факторларды біз көбінше қазақиға ауыстыруымыз қажет. Сол кезде ғана жастардың ойы өзгереді. Ал жастардың бүгінгі таңда қазірден қалыптасқан тілі қазақ тілінде негізделген тіл болып қалыптасса, ол болашақта көбінше көптеген мәселелердің алдын алуға мүмкіндіктер туғызады деп есептеймін. Модификацияланбаған адаптацияға жүру керек қазақтың тілі, бірақ ондай адаптацияны көрмедік. Себебі бізде техника мен ғылым ол Совет одағы кезінде келген. Қазіргі кезде ондай міндеттеу, адамдарды мәжбүрлеу жүзеге аса алмайды. Өйткені адамдар ақпаратты қоғамда өмір сүріп жатыр, азаматтық қоғамда өмір сүріп жатыр. Бұл адамдар осындай заңдар, көбірек қатаң заңдар бола бастаған сайын, адамдар барынша оған кері реакция көрсететін болады. Бірақ бізге бастапқы қажеттілікті туындатса, адамдарда осы міндеттеу болсын, қызығушылық тудырса, немесе сол міндеттеу арқылы олардың осы итермелесі осы нәрсеге біздің айтып жатқан мәселелердің бәрі шешіледі деп ойлаймын. Рахмет. Сөз айтысы деп айтар едім. Сөз айтысы ғой, сондықтан да бұл қатысқан 4 пікірсайысшы қатысты. Жалпы ниет білдіргендер 20-ның үстінде 30-ға жуық пікірсайысшылар болды. Бірақ біз ең деген мықты жеңімпаз болып жүрген республика деңгейінде, халықаралық деңгейде мықты орындар алып жүрген мықты пікірсайысшылар жинадық. 4 үздік пікірсайысшының арасында тартыс ұйымдастырдық. Яғни төртеуі әрқайсысы мемлекеттік тілді дамыту жөнінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жастардың отансүйгіштік сезімін арттыру жөнінде өздерінің бағдарламаларын ұсынды әрқайсысы. Сондай-ақ бір-бірімен бағдарламаларынан көрген кем тұстары туралы пікір білдіріп, сараптама жұмыстарын жасады. Жобаның дәстүрлі болуға потенциалы жоғары. Елін сүйетін, ұлтын жақсы көретін жастардың пікірі қоғам үшін әрдайым қажет.